Бәле қайда бассаң аяқ астында. Шынында да бүгінгідей карантин уақытында инсанлардың ойланбастан әрекет етуі коронавирус инфекциясына шалынғандар санының артуына жол ашпақта. Солықтан бүгін еліміздегі барлық жауапкер ұйымлар бұқаралардың карантин талаптарына бойсынуын тәмилеу үшін тынымсыз әрекетте. Қарақалпақстан Республикасы Ішкі істер министрлігі қызметкерлері де таң азаннан үлкен көше бойларында рейд жұмыстарын бастап жіберді. Хабарыңыз бар, 25 марттан бастап қорғану нықапларын тағу мәжбүрі енгізілген. Егер бұл тәртіпке бойсынбау жағдайлары бақыланса, жәримаға тарту істері де енгізілді. Рейд байтында ұсыған қарамастан айрым автотранспорт басқарушылары нықапсыз рульде отырғанлығының қайта-қайта куәсі болдық. Тек ішкі істер тарауы қызметкерлерін көрген байтта нықапты тезлікпенен тағып алуын көріп, айрым бұқаралардың елдің басына келіп тұрған тәшвишке бейпар қарап атырғанлығын, өзінің де жақынларының да саламатлығына ітібарсыз екенін аңладық. Мал, честное слово, я не знаю. Что ты снимаешь? Нет, это профилактика. А, ну, не, я куплю. Вот, я не знал, вот, честное слово, я не знал. Сейчас купим все до аптеки, да, я куплю. Қалай тақпай кет. Маска сіздер пиңіз ғой. Мынауны та маскамыз қазір тағып отырсыз. Ал дұрыс. Қазір харекетпен тұрған та тақпай кет. Мен тағып отырмын маска. Құрметті адамдар, не үшін жолаушыңыз маска тақпай кет? Біріншіден бұл өзіңіздің қауіпсіздігіңіз. Екіншіден сіздің өзіңіздің қауіпсіздігі. Ескертіліп отыр, телевидениеден ескертіліп отыр. Сізге бір мәрте ескертеміз, һәм жолаушыңызды, һәм өзіңізді. Екінші мәрте болса, егер тақпай келген болса, қайтадан жәрмеңге тартылады. Хабарыңыз бар ғой? Болады, жолдаңыз болсын. Азіргі уақытта республика аймағымызда коронавирус кеселігіне қарсы бір қанша ілажлар әмелге асырылып отырды. Атап айтқанда, міне бүгінгі өткізіліп отқан ілажларымызда автомобиль айдаушыларға, һәм олардың жолаушыларына коронавирус кеселігі бойынша мағлұматлар беріп барып отырмыз. Осы себеппен пайдаланып, Нүкіс қаласы барлық тұрғындарына коронавирус кеселігі бойынша белгіленген шектеулерге бойсынуға әмеңізді шақырамын. Әрбір пұқара маска, қолында перчатка, ілажі барынша үйінен шықпауына барлығыңызды шақырып қаламын. İnsanın басқа жанлы мақлуқлардан айырмашылығы оның саналы екенлігінде, солықтан һәр бір инсан халық басына келіп тұрған коронавирустай инфекцияның қаншалы дәрежеде қауіпті екенлігін сезінуі зәрур. Сезіп қана қоймастан, карантин ілажларында белгіленген тәртіп қағидаларға қатаң бойсынуы да әһмиетті болып саналады.